Ассалаумағалейкум, сіздер мен Жақсымен Шаман қалайсыздар? Және мен бүгін жер жайлы айтатын боламын. Осы бастайық. Лайк пен подписканы басып отырайық. Бірінші қызықты мәлімет: Жер үшінші планета. Екінші қызықты мәлімет: Жердің салмағы 66 триллиард сондай килограмм. Үшінші қызықты мәлімет: Жер сопақ болады, дөңгелек емес. Төртінші қызықты мәлімет: Жер төрт қабаттан тұрады, олар: атмосфера, литосфера, гидросфера, биосфера. Бесінші қызықты мәлімет: Жер 78% су, 21% құрғақшылық, 1% басқа газдарды сулар. Алтыншы қызықты мәлімет: Жердегі ең үлкен мұхит — Тынық мұхиты, салмағы 169 миллион 100 километр или килограмм. Тіпті салмағы тағы үш мұхит сыйып кете алады, сыйып. Жетінші қызықты мәлімет: Жердегі ең үлкен тау — Гималай тауы, ең биік шың — Эверест, ең тереңі — Марман шұңғымасы. Марман шұңғымасында екі-ақ адам көрген тарихта. Сегізінші қызықты мәлімет: Ай — Жердің серігі. Тоғызыншы қызықты мәлімет: Жердегі қажеттіліктің 99%-ы мұхит алынды. Оныншы қызықты мәлімет: адамдар үшін 145 тіршілік байқалады жерде. Жақсы, достар, бүгін жақсы ме, жаман осы жер жайлы қызықты мәліметтер 10 талын айтты. Осы сіздермен болған жақсы ме, жаман арнасы. Қош, жақсы, келесі видеода, достар, бір минутта не болады деген видео шығаратын боламын. Так что жарайды, сау болыңыздар, видеоны аяқтайын. Ал, достар, қазір.